О, қызым, келе ғой. Бізге қонақ келді. Сәлем, еңлік. Үйде бөтен адам не істеп жүр? О, не дегенін, қызым? Еңлік. Ауылға дейін бір шама жол жүріп келді. Сыртқа шығып қасымызда отырмайсың ба? Оған кім келдепті? Не үшін келген? Не үшін келуші еді? Балаларды сені көру үшін келді. Мұның жарамайды қызым. Солай ма? Әйел несін таңғанша ұрып, кейін түк болмағандай үйге келіп, бірге бірді сырғанда отыр, сіздің ойыңызша дұрыс нәрсе ме? Енді қалай оны кіргізбеймін? Балаларды әкесін көріп мәз болып қалды. Жақсы. Келді, көрді, енді кетсін. Бәрібір сыртқа шықпай ма, апа? Қызым ау, әкең екеуімізді ыңғайсыз жағдайға қалдырдың ау. Анау қатыгезбен бірге отырмаймын дегенім үшін, ұялып тұрсыз ба сонда, апа? Сен оған сөйлеуге мұрша бермедің. Неге келгенің өз аузымен айтсын. Апа, оның не үшін келгенде менің шаруам жоқ. Балаларды көргісі келді ме? Көрсетіңіз, үйге кіргізіңіз келе ме, шай бергіңіз келе ме, беріңіз. Бірақ оған деген көзқарасыңды өзгертуге тырыспаңыз. Түсіндім. Бірақ маған не істе дейсің? Менің жалғыз қалауым бар. Үйден кетсін, апа. Әй, қызым ау, қызым ай. Мынау мен сүрем. Кітап аз. Сіздің үйіңізден нешіне алып келмедім? Кімнің үйіне? Біздің дегенің ғой. Саған анаң айтып жүр ме әкеңнің үйі деп? Жоқ, өзім қателестім. Айтып жүр ғой. Ұрыспаңызшы оған, өтінемін. Ашуланып айтқан ғой. Мен ешкімге де ұрыспаймын. Қалай, мына жақтың ұлдарымен достас алдың ба? Екеумен достасым. Жақсы балалар. Қаланың баласы деп саған тиісіп жүрген жоқ па? Жоға, тиіспелі. Сен ше, қызым? Құрбы таба алдың ба? Маған құрбының қажеті жоқ. Ал аналарын ше? Дос тапты ма? Оның дос табатын уақыты жоқ. Күні бойы жұмыста. Олай емес. Тілеутай ағамен дос қой. Жұмыстағы бастығым. Енді дос емес. Жай үйге бірге қайтады. Анда сонда. Тағы не істейді? Мүмкін бірге қыдыратын шығар. Жоға қыдырмайды. Түсінікті. Бағлан, осынамысың? Сөйлесе қайтады. Жақсы. Мен қас келем. Жарайсың, кім саған айт деген? Жай достар деген ғой. Диас, сен қаша несиесің? Жағдайың қалай, Бағлан? Немен айналысып жүрсің? Бәрі бұрынғыша. Жұмыс істеп жүрмін. Жұмыс деген жақсы ғой. Құдағидың қалы қалай? Уайымдап жүр ма? Е, уайымдап жүр. Білесің ғой кісін. Білемін. Еңлік маған шет шығасын айтып берген. Негіз айтысы келмеді. Бәрібір байқаймын ғой. Сен шыныңды айтшы. Араларың не болды? Енді сөзге қолдық. Артық қатты ұрысқа айналды. Маған қайда баратынын айтпай, үйден кетіп қалды. Онда келеді деп ойламаппын. Оны айтпаймын. Сен оған қол көтердің ба? Енді
қол көтеретіндей мен зұлым емеспін ғой. Мен ешқашан ондай... Өзің туралы айтпай ақ қой. Сұрағыма тура жауап берші. Араларында не болғанын білгің келеді. Енді ашу үстінде қолым тиіп кеткен шығар. Итеріп жіберді. Өз соғы мәжбүрлік. Әйелді білесі соғы. Намысыма тиетін сөздер айтып, қаным басыма шапшып, өз-өзім ұстай алмай қалды. Ондай әйелдер де болып тұрады. Неге еңгілік сіздің қызыңызға түсінемін. Алдарыңызға сол үшін келіп отырмын, қылығым үшін кешірім сұрайым. Кешірімді бізден емес, еңгіліктен сұра. Сұрадым. Өзіңіз көріп тұрсыз, мен тыңдағысы келмейді. Онда түсінуге болады. Бірақ мен де түсінуге тырысыңыздар. Отбасы болған соң ыдыс-аяқ сылдырамай тұрмаймын. Ондай болып тұрады. Ерлі-зайыпты болғаннан кейін мұндай қиындықтарды үйден шығармай келісіп шешуге болады ғой. Мен де тырысып жүрмін. Бірақ еңлік мен тыңдағысы келді. Егер осыншама жылдар бойы бірге тұрып, бір-бірлеріңді қас-қабақтарынан түсіне алмасаңдар, демек, дұрыс жол таба алмаған, сен оны қатты ренжіткен екенсің. Ажырасуға өтініш берген еңлік. Еңлікті сіздерден басқа ешкім түсініп білмейді. Сондықтан маған көмектесулеріңізді сұраймын. Жас емес, екі баланың анасы. Ол енді мен емес. Анасын тыңдай. Әке, маған жаңа қуаттағы шығып беріңіз. Бұл жақта тіпті сатып алатында жер жоқ. Жақсы алып берейін. Бірақ мен мұнда қашан келетін белгісіз. Жұмыстарым көп. Онда көрермен жіберіңіз. Бұл жаққа такси келе береді. Бүгін сен менімен қалаға барасың. Мұны ауыл әбден шашатып жіберген секілді. Өз мектебіне ораласын. Директормен сөйлесіп қоямын. Білмеймін, әке. Білмеген емес. Сен мұнда не істейсің? Ал анам ше? Ал анаң есін жиған күні қайтып келер. Жоқ. Анамды мұнда қалдырып кетпеймін. Ал мені оп-оңай қалдырып кеттіңдер. Сіз ер адамсыз. Сізге оңайырақ, ал анам қырсық болса да, жоқ, анамды тастап кете алмаймын. Кешіріңіз. Балам, түн ішінде қайда барасың? Қона салмайсың ба? Жоқ, апа. Көлікпен жүрмін, оның үстіне еңлікте қалғанымды қаламайды. Керек емес. Анама сізге қалуға рұқсат беріңіз деп айтайын ба? Жоқ, балам, керек емес. Келесі жол тағы келерім. Ұмытпаңыз, маған қуаттағы ша әкеп берем дегеніз. Әкелем, бірақ қашан екен белгісіз. Еңлікпен қоштасып қайтсам, рұқсат бересіз бе? Өзің біл. Аяқ қолын байлап ұстап отыр ғой дейсің ба? Жолым болсын. Мен кетіп бір жатып. Дұрыстап сөйлесекші өтініш. Айтарым болса тез айт. Таңертең жұмысқа баруым керек. Мына ауылдағы жұмыс не керек саған? Өзіне қиын емес пе? Оңай емес. Мен сенімен татуласу үшін келдім. Мына жұмысын, ферман, қисасыған ауыл, оның бәрі не керек? Жоқ әлде маған бірдеңе дәлелдеу үшін осы өмірді таңдадың ба?
саған бірдеңе дәлелдеу үшін істеп жүр деп ойлайсың ба? Мысқылдама. Ал маған сенсіз өмір сүру оңай деп ойлайсың ба? Сенің үй жайын, жұмысын, таныстарын барлығы қалада. Енді бәрі жақсы болып келе жатқанда мен саған тіпті жұмысқа тұруға рұқсат бердім. Енді арасында ашуланғаным бар. Оны жоққа шығармаймын. Ашуланды дейсің бе? Ал жадырашы? Ол сен тасып кетті ме? Ол уақытша болған қарым қатынас. Соңы бұлай боларын білген жоқпын. Мен де еркектің ғой, түсінсінші мен. Шаңырағымыздың шырқын бұзбай, сақтап қалайық. Ал енді мен тыңда. Я, мен әйелмін. Сондықтан кез келген нәрсеге сенен рұқсат сұрап отыруым қажет. Ол үшін ерлі зайыптылардың арасында сеніммен сыйлас болу керек. Ал сен еркектігіңді пайдаланып, менің көзіме шөп салып, қол көтерген күннен бастап бәрі бітті. Енді біздің арамызда ештеңе жоқ. Сен мені сатып кеттің. Еңлік. Сөзімді бөлме. Әйел деген ойына келген істейтін сенің жеке меншігің емес. Ол қамқорлықты қажет ететін нәзік жан. Енді өз өміріме өзім жауаптым. Өзім шешім қабылдаймын. Мен тәуелсіз адам. Ал сен барда қазан ұшақтың басында қыдырық болғаныңды күтіп отыратын әйел тауып ал. Елік. Мен айтарындай. Шығар есікті білесің. Қателіксіз адам болмайды, Еңлік. Әкем келіп қалды. Енді әкем келмейтін жақсы болды. Жан үшін. Осы ренжетті. Мен бәрін түсінемін. Ол бәрібір сен әкең болып қала береді, балам. Ғайша! Жаңа қызметтегі алғашқы жұмыс күнін құтты болсын. Сен есің дұрыс па мынау не? Қызмет деппін ғой, қалай аталушы еді? Арамдық және алдау жөніндегі мамандық па? Мен кімді алдаппын? Бәрін. Өзіңді момын қылып көрсетіп, жоғарыға жол ашқың келген екен ғой, е? Сен не айтып тұрсың? Қайдағы жоғарыға жол ашу? Сен сыныптасым деп алда басқа жақын болғың келген екен ғой, е? Мен сенің алдыңда ақталғым келмейді. Ол мен сыныптасым. Бұл ауылдың жартысы бастықтың сыныптасы. Бірақ жылыжайда ешқайсысын көрмейсің. Олар үйінде баласын тәрбиелеп, күйеуінің жағдайын жасап, үйіне қарап отыр. Сен сияқты қысқа белдемше киіп ап, ауылды аралап жүрген жоқ. Сен есің дұрыс па? Жұмысқа келген күннен бастап маған тыныштық бермей жүрсің ғой. Әлде мен аңдаудан басқа жұмысың жоқ па? Мүмкін басқа өзіңнің көзің түсіп жүрген шығар. Шаруаң болмасын. Әй қыздар, мынау не? Бүкіл жылыжайды бастарыңа көтер ба? Естерің дұрыс па? Еңлік, саған не болды? Мен өз орнымда жұмыс істеп отырғам. Мынау келіп айғай салды. Өз орныңда қашанға дейін отыратыныңды көреміз. Әй Ғайша, осы жүрген жерінде бүлдіресің де жүресің. Мына жұмысшылардан ұят емес па? Бұл сөздің сізге де қатысы бар. Қайдағы бір қаңғырып келген қатынды жақтап тұрсыз. Әй Ғайша, саған сөз өтпейді күн. Кейін өзің өкініп жүрме. Бұны әлі көре жатармыз.
Ал мынау ауылымыздағы ең атақты төбе. Бұл жерде Медетбек Батыр аюды жеңді. Аю. Ол кім? Біздің бір жерлесіміз. Қашан болған оқиға? 107 жыл бұрын болған. Ауыл тұрғындарының әлі күнге дейін есінде. Иә, ол түсінікті ғой. Мұндағы өмір бір қалыпты. Артық ештеңе болмайды. Қалада күн сайын адамдар аюмен төбелесетінін айттың ғой. Енді қалада өзінің аюлары бар. Өздерімен өздері күннің астында таласады. Ойыңды түсінбедім. Қаланың қайнаған қарбалас өмір жайлы айтам. Бәсекелестік, бизнес, сулаған өмір. Соны айтасың ба? Неге ондай өмірге қайта оралғың келіп жүр? Көзімді ашқалы көргенім сол өмір. Маған қалада жайлы. Онда күшті ғой. Ешкім ешқайда асықпайды. Бәрі бір қалыпта. Мұндағылардың көбісі қалаға барғысы келеді. Егер ол жақта жаман болса, олай талпынбас еді. Мұндағылар қалаға қыдыруға, көңіл көтеру үшін барады. Киноға, саябаққа дегендей. Айтқандай. Демалыс күні қарызыңды өтеуге қалай қарайсың? Киноға баратынымыз есіңде ме? Иә, есімде. Бірақ ол күні әжем тосап дайындауға көмектесесің деген. Қап, бәрін жоспарлап қойдым. Сен уәде бердің ғой? Өзім қарсы емеспін. Мүмкін өзің неге келіп анамнан сұрап аларсың? Олай бола ма? Қуып жүрмей ме? Енді маған сөз салып үйренем деп келмейсің ғой? Әзірге ондай ой жоқ, бірақ... Міне, болды. Бұл қылығыңды қалай түсінуге болады? Ұяттан жұрдай болғансың ба не? Түсінбедім. Бір күн жұмыста болмап едім. Сүйікті әйелдеріңе қызметті таратып беретін болғансың ба не? Қатын тілін тартып сөйле. Сен шектен шығып барасың. Қазір ғана сен еңлік туралы айттың ба? Сенің басқа біреуің ба? Мақпалдың ұтып кетіппін ғой. Мен онымен есеп айырыспай жатып. Сен жаңадан біреу тапқансың ба не? Мақпал менің танысымның қарындасы. Оған өткен жолы ұйымдастырған қасақана тірлігіңді де білемін. Мақпалдың басында тауықтың миындай да ми жоқ. Қой дедім мен саған. Сені оның миы қызықтырмайды екен. Қойылымдарына шаршадым мен, Қайша. Мүмкін мен де шаршаған шығар. Сенен де шаршадым. Мүмкін мен жұмыстан шығарарсың. Жұмыстан боссын, құр бар. Сен кімсің? Мен жұмыстан шығаратын ба? Боссын. Жімер, сен мен жұмыстан шығара алмайсың. Шығара аламын. Менің сенен аяғым ауыр. Ақжігіт! Мұнан алып кет. Енді кәрі аяғым аттап баспасын. Сен мен. Жұмыстан боссың. Шығара алмайсың жұмыстан. Қайша, кеше. Мен саған кім екенімді дәл көрсетем. Шырмыз. Жібер! Қайырлы таң. Отырыңдар. Бірден жақсы жаңалықтан бастайын. Біз әдебиет пәнінен жыл сайын болатын арнайы олимпиадаға шақырту алдық. Әйтеуір келді ғой. Иә. Жүлделі орындарға қандай сыйлық беріледі екен? Саған бәрібір емес пе? Екінші орынға сыйлық бермейтін білесің ғой. Өзің оныншы орында алмайсың ғой. Екінші орын алғанша мүлдем орын алмай қойған дұрыс. Тыныш балалар. Биыл да дәл былтырғыдай сыйлықтар беріледі. Ең бастысы мектебіміздің абыройы екенін ұмытпаңдар. Онда соған лайықты оқушы бару керек. Мысалы мына мен сияқты. Онда расымен де бірінші орынды иеленеміз. Соңынан санағанда. Ойнап айтсаңдар да, ойларыңдағын айттыңдар. Шынымен де негізі лайықты оқушы бару керек. Бұл туралы пікірлер де әртүрлі. Сонымен қандай шешім қабылдадыңыздар? Енді шешімді мен жалғыз өзім қабылдаған жоқпын, біз бәріміз ақылдаса келе шештік. Өздерің білесіңдер, 2 жыл қатарынан олимпиадаға қорлан барды. Екеуінде де екінші орын иеленді, иә? Бұл жақсы көрсеткіш. Алайда биыл бізде тағы да бір үміткер пайда болды. Ол Аружан. Сондықтан биылғы жылы мектебіміздің атынан жарысқа Омарова қатысып, бағын сынап көрсе деп отырмыз. Міне, бұларыңыз дұрыс болған екен. Қорлан да қатысуға лайықты. Аружан барып көрсін, бізге жеңетін адам керек. Аружан, бір нәрсе айтқың келді ме?
Сеніміңізге рахмет, апай. Шынымен де әдебиет пәнін жақсы көремін. Бірақ бәрі әділ болғанын қалаймын. Сондықтан да олимпиадаға қорлан барғаны дұрыс. Ол лайықты. Оның жеңіске жететініне сенімдімін. Шынымен солай ойлайсың ба? Негізі өткендегі жағдайдың не себепті болғанын көбісі біле бермейді. Шынымды айтсам, олимпиадаға қорлан емес, өзім бару үшін солай істеді. Қазір сол қылығыма ұялып тұрмын. Сіздерден де қорланнан да кешірім сұраймын. Сенен бұндайды күтпеп едім, Аружан. Негізі сен өзің шынымен де олимпиадаға барғың келді ме? Мұндағылардың бәрі менімен араласқысы келмейді. Бұны сыныптастарыма ұнау үшін істедім. Жақсы көрінгім келді. Барлықтарыңыз таңғалып отырған шығарсыздар. Мен мектеп қана ауыстырмадым. Бір күнде бүкіл өмірім өзгеріп кетті. Жақсы отыра ғой. Самат, сабақтарың әлі бітпеген бе? Жоға, біз шығарма жазып жатқанбыз. Болып қалды қаз, десқа, сен күтіп тұр деп айтып келейін. Жазып бітсін, асықтырма. Жарайды. Мен қасы сен көп жетімін. Әрине, сен көп дұрыс болмады. Бірақ... Я білем. Қалай болғанда да, мен саған ризамын. Маған қарағанда бұл сен үшін маңыздырақ. Егер де бізбен араласың келсем, қатарымызға қосыл. Шерет, рахмет. А, сосын, Сұңғатпен жақсы араласып жүр екенсің, біліп қой. Оның саған деген көңілі таза емес. Оны қайдан білесің? Қалалық қызды тәрбиелейін деп достарына айтып жатқанын өз құлағыммен естідім. Саған ауыр тиетінін білем, бірақ кейін бармағанды тістеп отырғанша, ертерек білген дұрыс. Не айтқым келгенін түсіндім. Рахмет. Қалайсың? Жағдайың қалай? Қалай айтсам екен? Жоқ жерден басым бәлеге қалды. Иә, артық кетті енді. Өзім не ойлап жүргенін білмеймін. Қайдағы жоқты айтып. Сонда оны ойдан шығарды деп ойлайсың ба? Жоқ, енді арамыздағы қарым-қатынас жоққа шығармай. Бірақ ол ертеректе болған. Өзі бір түрлі әйел. Соны түсініп бірден нүкте қой. Негізі кезінде аямай жұмыстан шығарып жіберуім керек еді. Ол қызға жаным ашып жүрсем. Оның үстіне әнім не дегенше балалы боласыңдар. Ей, жоға. Ол да өзінің ойынан шығарып жүрген. Кездеспегенімізге көп болды. Енді бірге емеспіз дегенім ғой. Сен алдап қайта меңіріп. Менің қатысым онша. Қалай қатысым жоқ? Менің саған деген сезімді білесің ғой. Ал мен саған дос ретінде ғана қарайым. Тілеутай. Қойшы еңілік. Бүкіл ауыл екеуміз сөз қылып жүргенде бұның не? Ауылдағылар не айтса да маған бәрібір. Ал маған бәрібір емес. Жай ғана доспыз дегенің тоғаршы. Маған ұнайтыныңды білесің ғой. Сен де маған ұнайсың. Тек дос ретінде. Еңілік, ұнайсыпашы. Біз ересек адамдарымыз ғой. Саған деген көңілім шынайы. Түсінбедім. Енді бәрі құрсын, үйленейікші. Екеуміз бе? Не бопты? Тілеутай, не айтып тұрғаныңды білесің бе? Мен ажыраспаған келіншекпін. Екі балам бар. Не сандырақтап тұрсың? Еңілік, мен жайдан жай еш нәрсе істемеймін.
Қаласаң үйіңе бүгін ақ құдала жіберейін, сырға салайын. Енді бәрі түсінікті. Айша неге маған аларып жүр десем? Е, сенен басқасының бәрі көріп біліп жүр. Тілеутай, қош өтініш. Қысқасы бола еңілік. Мен барсындығымды айттым. Арқарай өзің шеш. Құржан, Диасты күтіп тұрсың ба? Өзі бара берсе қайтеді. Ал біз серуендеп қайтайық. Не үшін? Не үшін дегенің қалай? Шай, жүріп қайтамыз. Ауа райы керемет болып тұр. Керемет болса, өзің бара бер. Не болды, түсінбедім? Ештеңе, көңіл күйім жоқ. Сенің жоспарың мен жүргім келмейді. Қандай жоспар? Қалалық қызды тәрбиелеймін деген жоспарыңды айтамын. Оны саған кім айтты? Демек, рас болғанды ғой. Тұра тұрш, не болғанын білмейсің ғой. Бәсте жеңіске жеткен адамның сыйлығына нетіптіңдер? Анау кинодағыдай бас киім бе? Жоға, біз жайғаны бәстесіп отырып айта салдық. Сосын... А, сонда бәстеріне мені тіктіңдер ме? Жеңіліп қалсаң не болатын еді? Әлде жеңіске жететіне сенің болдың ба? Неге түсінбейсің? Ол жайғаны жігіттердің арасында ойын. Бәрі түсінікті болды. Тұра тұрш, Аржан, ол кезде мен сені білген жоқпын. Кейін бәстескенімізді мүлдем ұмытып кеттім. Жігіттердің де есінде жоқ. Жаман айым болған жоқ. Мені сене салады дедің бе? Егер өзім білмегенде маған айтпаушы едің ғой? Өйткені... Жайыма қалдыр. Аружан! Әкем қайда? Шай ішпей ме? Телехикаясын көріп жатыр. Ғаламтордан қарап жатыр ма? Жоға, Қазақстан арнасынан бір телехикая ұнап қапты. Шынайы оқиғаға негізделіп түсірілген дейді. Сіз көрмейсіз бе? Тәңірден қайталағанды көрім. Қызым? Сені бір нәрсе мазалап тұрған сияқты ғой. Не болды? Тыныштық па? Айтарлықтай ештеңе емес. Жұмыста жағдайлар ғой. Жоспарларын орындалып жатыр ма? Бастығың қалай? Бәрі ойдағыдай. Ақырындап жүріп жатыр. Апа? Бүгін жұмыстағы бір әйелге жігіті тұрмысқа шығуға ұсыныс жасапты. Иә. Әйелдің екі баласы бар. Жақында ажырасқан екен. Ал жігіттің балалары бар ма екен? Үйленбеген жігіт сияқты. Енді әлгі келіншек не істерін білмей бізбен ақылдасып жүр. Жігіт сенімді жақсы болса, шыға беруге болады деп ойлаймын. Жалғыздың үні шықпас деген. Оның үстіне басы бос әйелдің артынан ылғи да көп сөз үйретті. Бірақ ана жігіт әйелдің балаларына қалай қарайды екен? Қабылдай ма? Білмеймін. Қабылдайтын шығар. Енді жақында ажырасып салып бірден тұрмысқа шығуға бола ма? Неге бірден дейсің? Енді апа айтып отырмын ғой. Әлгі келіншек жақында жарасқан. Екі баласы бар. Онда тұрған не бар? Ажырасқан болса, демек басы бос деген сөз. Әрбір әйел бақытты болуға лайықты. Ол жігіт біздің ауылдан ба? Кім екен? Иә. Жақсы жігіт сияқты. Сенімді бизнесмен дейді. Енді
ұсыныс жасады деп бірден шоға да болмайды. Күтсін. Ауылдағылар не дейді екен? Бәрі бір-бірін таниды дегендей. Асықпасын. Иә, дұрыс айтасыз. Мен де солай ойлаймын. Ертең барып өзіне тура осылай айтайын. Балалар қайда? Барып шайға шақырайын. Осылай дұрыс екен. Сәлем. Сәлем. Сен мұнда не істеп жүрсің? Мына Гүлсағаным. Сақинада. Тілеутай, мұның не? Шын көңілмен сұмып тұрмын. Кешке үйге құдалар жіберем. Мен саған бәрін айттым ғой. Мен ажыраспаған келіншекпін. Екі балам бар. Бармас әлі осыған ама. Тек оған емес. Мен тұрмысқа шыққым келмейді. Сен ойлан. Мен асықтырмаймын, еңір. Тілеутай, тоғарш. Қазір біреу-міреу көріп қойса ұят болады. Несі ұят болады? Сен сонда мүлдем тұрмысқа шыққым келмей ме? Әлде маған шыққым келмей ме? Екеу дейміз. Бұл туралы ойлайтын халде емеспін, өзің білесің. Сен жақында ажырасасың. Ал маған үйлену керек. Сені сүймесем ше. Бұл маңызды емес пе? Онда тұрған не бар екен? Үйленіп үйлі болған соң үйреніп кетесің. Түкте қиындық жоқ. Тілеутай, доғар. Әйтпесе ренжимін. Керек десең жұмыстан шығам. Оңайлықпен жайыңа қалдыра қоймаспын. Жұмыстан шығам деп те дәмелен бе. Мұқағали Мақатаев, аққулар ұйықтағанда. Өзенде жоқ сыймаған арнасына, жылғада жоқ даламен жалғасуға. Таста тұнған жаңбырдың тамшысындай, қалай біткен мұна көл тау басына. Мөлдірейді, қарайды қарғашыңға. Жалғыздықтан жамандық бар ма сірә? Беу дүниеге ай аққулар оралғанда айды. Не керек сау? Маған сенгенің керек. Тіл үш жерде талқымақсың ба? Сыныпта менімен сөйлесім келмейді ол. Осыдан басқа амалым жоқ. Сондай тұғын аққулар сондай тұғын. Асығыстық олар да болмай тұғын. Қомағай. Аружан, тоқташ. Неге тыңдағың келмейді мені? Ал, айтарыңды айт. Мен сені алдаған жоқпын. Басында сені танымаған кезде балалармен бәсескеніміз рас. Кейін сені жақсы көріп қалам деп ойламадым. Сосын айтуған қайсыздан. Мені мазақ қылдың. Менен басқасының бәрі білді. Енді мен саған түсіндіріп тұрмын ғой. Кешіш мені. Шынымен сенімен жақсы араласқым келеді. Сені де қарсы емес деп ойладым. Сенімен араласқан соң отбасындағы қиындықтарды ұмытатын шығармын. Жаныма жақын адам таптың ба деп ойласам. Менің ата-анам бөлек тұрады. Ал мұндағылардың ешқайсысы менімен достасқысы келмейді. Сондықтан әкеме кеткім келеді. Жалғыз баруға қорқам. Сені апарып келеме деп жүрсем, а сенің істеп жүрген қылғыныңнан бала сияқты бәстесіп. Мен білген жоқпын ғой. Білмедің бе, әлде қаламадың ба? Аружан. Сенің аяғыңның керегі жоқ. Аружан. Апа? Кір жуатын машина бар ғой, оныңыз не? Футбол ойнап жүріп былға бапты. Шөптің дағы қолмен жұмасы кетпейді. Әкеліңіз өзің жуайын. Жоға, жұмыстан келдің ғой, шаршаған шығарсың. Шаршаған жоқпын, әкеліңіз.
Жұмысың қалай? Тыныштық па? Бағана тамақтың үстінде бір түрлі болып отырдың ғой. Әкеңнің көзінше сұрамадым. Жұмыста бір келіншекке жігітінің ұсыныс жасаған кеше сізге айтып едім ғой. Иә. Екі баласы бар дегенім бе? Иә. Сонда өзің туралы айтқанмын. Маған ұсыныс жасап жатыр. Өзімді сезіп ем. Бірден айта салмадым ба? Ыңғайсыздандым. Ұсынысы жасаған кім? Тілеутай ма? Иә. Сіз ол туралы не ойлайсыз? Білмеймін. Оған аяқ астынан не болған? Қанша жыл үйленбей жүрді? Есі енді кірген бе? Есіңізде ме? Мектепте жүргенде артынан қалмаушы еді ғой. Есімде жоқ. 9-шы сыныпта. Одан бері қанша жыл өтті? Бір жағынан түсінбеймін. Ол сені қайтеді? Екі балаңмен, күйеуімен де әлі ажырасқан жоқсың. Апа, сонда сіздің ойыңызша ажырасқан келіншекті ұнатуға болмайды ма? Жоға, олай ойламаймын. Ойлан қысым. Егер де бағыланға қайтып бармайым десең, бағыңды байлама. Тағы не болды? Жиналыс па? Иә, біреу тағы бірдеңе бүлдірген сияқты. Жұмысты бітіргеніміз енді ғой. Құрметті ұжымдастар, қайырлы күн. Жиналғандарыңызға рахмет. Не болып қалды тағы да? Тыныш, тыныш, тыныш. Қазір естисіңдер. Біздің ортамызға бірнеше апта бұрын жаңа қызметкер келгенін білесіздер. Ол жолында кездескен қиындықтарға, талай кедергілерге қарамастан аянбай еңбек етіп, өзінің еңбекқорлығын көрсете білді. Кімді айтып жатырсыз? Өзіміздің қызметкеріміз Еңілік Өмірзақ жайлы айтып тұрмын. Жиналған өнім сіздер үшін түкке тұрмауы мүмкін, бірақ бұл Еңіліктің өміріндегі алғашқы өсірген өнімі. Ал біздің ұжым үшін жоғары көрсеткіш. Құттаймыз. Құтты болсын. Алғыс хат. Құтты болсын, Еңілік. Рахмет. Жолыңыз ашық болсын, алға баса беріңіз. Сияқы беріле ме? Сияқыны Еңілікпен оңаша кеңседе талқылаймыз. Осымен жиналыс бітті, жұмыс орындарыңызға тараңыздыр. Аға, сіз бара беріңіз, мен сіздің артыңыздан барамын. Құтты болсын, Еңілік. Рахмет. Күтпеген жаңалық болды. Бұл әлі бастамасы ғана. Бұл әлі біткен жоқ. Бұл енді білесің ғой, біздің ұжым үшін айтулы оқиға. Сондықтан ұжымға кеш ұйымдастырып бермейді. Жақсы болды. Қыздар қуанып қалатын болды ғой. Ешкімге тіс жарма. Келістік пе? Бұл тосын сый болсын. Жақсы, бірақ қыздарға айтқаным дұрыс сияқты. Үйлеріне барып боянып, салынып дегендей. Жоқ, қажет емес, айтпай-ақ қой. Қазір бірінен кейін бірі сұрана бастайды. Саған сенуге болар ғой. Әрине. Қайда барамыз? Аудан орталығындағы мейрамханаға барамыз. Кешке сені алып кетемін. Келістік пе? Келістік. Барайын, иә? Не шу? Барып көрейін. Жігіттер, жиналыңдар. Шындықтың бәрін айту керек. Саған келіп тұр. Кім? Төрт жігіт. Сұңғат, есің дұрыс па сенің? Мектепте сөйлескің келмейді екен. Олай болса, осы жерде сөйлесеміз. Сөйлесіп болғамыз. Біз болған жоқпыз. Айтыңдаршы өздерің. Аржан, Сұңғат рас айтып тұр. Біз
бірінші бәстескенбіз. Сосын... Сосын ол туралы біз мүлде ұмытып кетті. Рас айтам. Рас айтып тұрмыз. Шыңызды айтып тұрмыз. Тыныш, тыныш. Не болды бала сияқты шулап? Қазір әжем оянып кетеді. Мен өтірік айтпаймын. Мәселе бәстескеніміз емес. Сонда неде? Диас, сен әлі кішкентейсің. Бар да сабағыңды оқы. Сабақ оқыма. Өздерің кезер жасып тұрсыңдар ғой. Шынында да жігіттер. Әзілдедіңдер болды. Кетіңдер енді. Мені кешірмесең, кетпеймін. Сұңғат, қоймайды екенсің. Кешіре салшы. Шыңызды айттық қой, кешіре салшы. Мұнда неге тұрсыңдар? Амансың ба, апа? Амансыңдар, иә. Әже, бұлар менің сыныптастарым ғой. Үй жұмысын сұрауға келді. Не өтірік айтып тұрсың? Апа, біз Аржанның достарымыз. Иә. Ал мен Аржанды ренжітіп алғанмын. Ал енді одан кешір. Жоқ, түсінсең бұйырмасың. Рет-ретімен айтыңдаршы. Былай болсын. Алдымен менің бәлішіммен шай ішесіңдер. Біз... Сосын әңгіме айтайық. Біз негізі... Жарайды, апа. Мен сізге көмектесемін. Жүр, жүр, ғой. Әже. Маған алып келіңдерші. Шайыңызды көтерер деген. Рахмет, иә. Ішіңдер, ішіңдер. Ұстан кел. Оо, мұнда отырыс болып жатыр ма? Дәл келдің. Саламатсыз. Сәлеметсіңдер ме? Аңашан? Ау, балам. Бұлар жан достары. Сұңғат Аружанды қалаға апармақшы. Сізден рұқсат сұрайын деп отыр. Диас, қойшы. Онда не істемексіңдер? Аружан екеуміз қалаға барып, қыдырып қайтқымыз келе жүрген. Бірақ сіз жібермейді деп айтуға қорқып жүр. Олай емес. Қызым, сенің барғың келе ме, жоқ па? Барғысы келеді. Аружан барғың келеді ғой. Айтсаңшы. Иә, айтсаңшы. Барып кел, анаң жібереді. Өзім жауап беремін. Не жігіттер куә? Иә. Маған сеніңізші. Өзім апарып келем. Той, сендер менің миымды ашыттыңдар ғой. Жарайды қызым. Барғың келсе барып қайт. Рұқсатымды бердім. Бірақ кешкі 10-нан кешікпе. Бір минутқа кешігетін болсаң, оқу жылының соңына дейін үйде отырасың. Құттың ба? Рахмет, апай. Сөзімде тұрамын. Қалай? Барамыз, а? Жарайды. Бірақ. О, қызым, құлпырып кетіпсің, жиналып жатырсың ба? Иә, бүгін сауық кеші болады. Әдемі болып баруың керек. Сен онсыз да әдемісің. Соңғы кездері тіптен ажарланып кеттің. Мен де соны айтқам, сен бит? Ауылдың ауасы жаққан шығар. Еріңізді мына далаппен бояп қойыңыз. Көрдіңіз бе, апа, өмір қандай. Қызым маған қалай бояну керегін үйретіп жатыр. Қызым бой жетті. Ал сенің сәнмен шаруаң жоқ. Апа, мен өзім емес. Қызыма қарауым керек. Әне үйді жағалап, күйеу жігіттер келе бастады. Анашым, қайдағы күйеу жігіт? Сыныптастарым ғой. Сыныптастар да күйеу жігіт бола береді. Әлі ешкім келмеген бе? Иә. Кешігіп жатыр. Әйелдердің жиналу қиын ғой. Енді соншалықты ерте келген жоқпыз ғой. Оларды автобуспен алып келеді. Ал әзірге ана жаққа барып отыра берейік. Неге шықтың? Жаңбыр жауып кете ме деп көрпелерді жинап алуға шықтым. Жаңбыр жауатын ақ сумайды ғой. Өзің неге тұрсың? Мазам болмай тұр. Не болды? Әкімдікте бірдеңе деді ме? Жоға. Жүрегім ауырып. Басылмай тұрғаны. Шаршаған шығарсың.
тіліңнің астына валидол салда жат, басылар. Еңіріққа шан келем деп еді. Олар тойлап жатыр ғой. Әлі келе қоймас, күтпендер деген. Айтпақшы, телехикаямыз басталды. Жүр көрейік. Қазір барам. Еңілік, одан да шешіке. Жеткілікті. Біздікілер қайда екеніміз білемей? Қоғырыш олсақ қайдет? Қазы ғана қабарласын. Қырсыққанда автобустар бұзылып көпті. Сәл күтсек кеп қалар. Солай ма? Кеш болып кетті ғой. Түгетпей дейін. Еңілік, одан да билейік ше. Мен сен биге шақырым келіп тұр. Билесек билейік. Мен білемегелі қай заман. Қоймайды екенсің. Мен саған айтқанымнан қайтпан деп айтпадым ба? Тілеутай. Еңілік, мен кейде мектепте кездерді сағынып кетем. Сен маған қарамай қойып едің ба? Мен қайда жүрсем де сені естен шығарған емеспін. Тіпті сен тұрмысқа шықты дегенде естігенде шындығым кетуге шаққан. Қош, білмеппін. Демек, бүлің келмеген ғой. Сен де, мен де ауылдан кеттік. Қанша уақыт өтті ғой? Сен қалай кеттің, солай мен ұмыттың ғой. Ал мен сені әлі ұмытқан жоқ. Айтпақшы, көптің артында сүйіскеніміз есіңде ме? Мен шорыстым. Сен ғой семек болған. Ал қадыршы, қорықпайсың ба? Неге қорқуым керек? Қорықпайым? Тұрғыз, менен қорықпа. Мені жақсы көр. Тілеутай, мұны не? Қазір даяршы келіп қалады. Мен шақырмай ешкім де келмейді. Бізгілер келсе ұят болып, Тілеутай, жіберші. Еңілік, мен бұл кешті сен үшін ұйымдастырдым. Неге олай істейсің? Құрметіңе рахмет. Тілеутай, өтінемін. Жібер! Қорықпа жаным. Жібердім саған. Саған. Жібердім саған, Тілеутай. Жіберші! Жібер!